Армысыздар, қант кесірінен экс-министр Султанов отставкаға кетті, келесі кім? Тағы да нақты кадрлық шешімдер қабылдауға тура келеді. Президент қамшылап отырмаса, үкімет жұмыс істемей ме? Пока президент не скажет, никто ничего не хочет делать. Так получается. Елорда атауы қашан Астана болады? Тұңғыш президенттің өзі ұсынған Астана атауын қайта қалпына келтіру тарихи әділдік болар еді. Бас қаланың нұсқасын ауыстыруға кімдер қарсы? Бұны қазір жан-жақты қарауымыз керек, талқылауымыз керек. Алматылық полицейлер ит-мысықтармен қалай сөйлесіп жүр? Иттермен сөйлесіп, ит-мысықтармен біраз неғып ескерту бергенбіз оны. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызда сөзбе-сөз бағдарламасы. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Қамшы сүйер Шабан Аттай үнемі сылбырлық танытып баяу қимылдайтын үкіметтің қазіргі аяғалысы президенттің көңілінен сол үйе шықпай жатыр. Тіпті биліктің батыл қадам жасай алмай, қорқақтау болғанына да қапалы. Кезекті жолдауда да шенеуніктерге ескерту жасады. Жалпы ашығын айтуымыз керек. Үкіметтің жұмысында қайта-қайта олқылықтар болып жатыр. Біресе жанар жағармай, біресе шекер жетіспейді. Осының бәрі үкіметтің нақты шешім қабылдауға келгенде өте баяу қимылдап, батыл қадам жасай алмауынан болып отыр. Мұндай жағдайға азаматтардың да көңілі толмайды. Әрине, бұл орынды. Сондықтан дәл осылай жалғаса берсе, тағы да нақты кадрлық шешімдер қабылдауға тура келеді. Қасым Жомарт Тоқаев бұлай айтпаса болмайын деп тұр. Өйткені үкімет өзімен өзі жүре береді. Министрлер сөз естігеннен кейін барып есін жияды. Біздің практика осындай. Артынша жұмысқа кіріскенде жаңа ұлттық жобаларды ұсынып шыға келеді. Мемлекеттік бағдарламаларды жасақтай жөнеледі. Оның өзінде нәтижесі аса қатты көріне қоймайды. Если президент снова говорит, что нужно повышать уровень жизни, социальные программы развивать, инвестиционные программы и так далее. Говорит ли это о том, что все ваши программы, они нерабочие? И что все делается формально, ссылаясь только на послание президента? Каждый раз все выступают и говорят, что вот президент сказал, нужно делать. Получается так, пока президент не скажет, никто ничего не хочет делать. Так получается. Міне-міне, әріптесім аузымдағыны қағы болды. Тура менің ойымнан дөп түсті. Министр Қуантыров бастапқыда бұл сұрақтан қашып, басқа тақырыптың төңірегінде әңгіме қозғап, сытылып шығуды көздеген сияқты. Ақыр соңында мемлекеттік бағдарламалар тиімділігін дәлелдеп жатыр деп түйіндеді. Алайда сол дәлел сұралғанда жауап сұйылып кетті. Вы говорите сами об эффективности программ, бюджетные программы. Нет, тогда не надо тоже, вот углубляться. Вы мне скажите, покажите мне хотя бы одну область, которая за все это время добилась максимальных результатов по Казахстану с начала этой децентрализации. Давайте мы перейдем на следующий вопрос тогда. Мы вначале просили, упомянули вам регламент наш, просим задать вопрос конкретно. Ну, потому что он конкретно не отвечает, поэтому Асиль, я давайте, не вижу ответа. Будем... Поэтому Асиль. Он уходит опять вас, же в глубину. Мы вас услышали, хорошо, Асиль. Давайте перейдем на следующий понятно, вопрос. Спасибо, я поняла вас. Здесь спасибо. Коллеги. Үкіметтегілермен қоса депутаттар да жолдаудан кейін ұйқыдан оянғанға ұқсайды. Жұрттың пікірі үш жыл дегенде әрең парламенттегілердің құлағына жетіпті. Елорда атауын ауыстыру жайын айтам. Ата заңға тағы бір аса маңызды мәселені енгізу керек. Ол елорданың атын қайта қайтару. Адамның көз тірісінде қалаға оның есім берген дұрыс деп есептемейміз. Және де қаланың жаңа атауын халық та қабылдамады. Сондықтан тұңғыш президенттің өзі ұсынған Астана атауын қайта қалпына келтіру тарихи әділдік болар еді. Бұл тұңғыш президенттің бас қаламыздың құрылысын салдыруда еңбегінде бағалау және халқымыздың ұсыныс пікірінде ескеру. Депутат Жаңбыршиннің сөзінше Астана атауын қайта қалпына келтіру тарихи әділдік. Бұл ретте мәжіліс ВУ мен Дания Еспаева Нұрсұлтан атауының жұртқа неліктен жақпай қойғанын былай түсіндірді. Я думаю, скорее всего, это связано с тем, что население изначально, граждане связывали это с тем, что при жизни президента обычно, ну, такая практика, да, при жизни человека обычно не даются ну, названия городов или там каких-то объектов. Это, во-первых, ну, скорее всего, это и повлияло.
Мәжіліс спикері де халықтың үніне құлақ асу қажет дейді, бірақ сәл сабыр сақтауға шақырды. Цитатамен келтірейін, алда қандай шешім боларын күтейік. Біз бірнеше жыл бұрын осы Елорданың атын өзгерткеннен бастап, қоғамның ішінде пікір талас әлі толастаған жоқ. Әлі күнге дейін жүріп жатыр. Көп пікір сол бұрынғы атты қайтару деген сөз. Халықтың үніне құлақ асу қажет деген ұсыныспен депутаттар осындай мәселені көтерді. Енді алда қандай шешім болатынын күтейік. Оның сенаттағы әріптесі де осындай ұстанымда. Жоғары палатаның төрағасы Елорда ныспысына қатысты нақты шешім қабылданған жоқ деумен шектелді. Жаңа Қазақстанның әділетті Қазақстан аясында халық үніне құлақ асатын мемлекет бағдарламасын жүзеге асырып жатырмыз. Осы бағдарламаның аясында біздің негізгі мақсатымыз халықтың пікірін ескеріп, қоғамдағы ойлардың бәрін пысықтап, сөйтіп шешімдер қабылдау. Сондықтан осы Астанаға байланысты шешім әлі қабылданған жоқ. Бұл талқылау процесі жүруде. Мәжіліс депутаттары көтерді, бұны қазір жан-жақты қарауымыз керек, талқылауымыз керек. Бұл ретте Ирина Смирноваға бас қала атауына қатысты түрлі нұсқалар келіп жатыр екен. Ақмола атауын ұсынғандар да бар болып шықты, тіпті ескіге оралып, ныспысын Целиноградқа ауыстырғысы деп жүргендер де көп көрінеді. Для меня название, да, не столь важно, как важно содержание вообще того, как живет этот город, как здесь комфортно жителям и так далее. Назвать можно, тогда некоторые предлагают, давайте Акмала назовем, а некоторые говорят, давайте Целиноград назовем, потому что это были раньше названия и так далее. Но сейчас депутатская группа «Жена Казахстана» определила, что давайте все-таки вернемся к названию Астана. Осылайша осыдан 3 жыл бұрын Елорда атауын Нұр-Султан деп өзгертуді бір ауызда мақұлдаған халық қалаулылары енді Астана брендін қайтаруды да қолдап отыр. Адамның бұлайша өзгеруін жастар арасында тәпішкіден секіру дейтін бе? Әлде жаңа Қазақстанның жаңа депутаттары ма? Әй, қайдан жаңа деуге келмей. Хош, әйтеуір олар жұрттың пікіріне құлақ асып жүрсе, алматылық полицейлер ит мысықтарымен сөйлесіп жүр. Бұрауыдан басы білеме ма? Бәрі білет ұжы деген тоздырдық. Микрофон беріңіздер. Бұл жағдай бойынша ескерту берілген, кісі айтып отыр, әкімшілік хаттама толтырылған, бірақ айтып отыр, әкімшілік хаттама толтырылған иттермен сөйлесіп, ит мысықтарымен құрасын яғып ескерту бергенбіз оны. Иттермен сөйлесіп, ит мысықтарымен құрасын яғып ескерту бергенбіз оны. Соған қарағанда қозғалған бүкіл түрі жанның тілін оңай білетін супер сақшылар сияқты ғой, тіпті ескерту жасаған мақұлықтарды тыңдай қойған тәрізді. Сол секілді тараздық тұрғындарға да супер адам болу керек шығар асылы. Дәретхананы сыртынан жауып, ішінде отыра беретіндей. Мынау дәретхананың есігі. Енді қараңыз, дәретханаға адам кіретін кезінде қалай ішіне жабамыз, сыртына жабамыз? Қалай ойлайсыздар? Ішіне кіргенде жабылатын, сыртында тұр. Су жаңа үйге жұрт осыдан бір ай бұрын ғана қоныстана бастаған, қазірдің өзінде ақаулары бірінен кейін бірі шығып жатыр. Сырты бүтін болғанымен іші түтін. Не газы жоқ, не светі жоқ, не суық. Судың өзін қырылып жатып әрең қостық қой. Трехкомнатный үйлердің ішін көрсеңіздер, вообще сұмдық. Линолеумдары масқара нандай жетпей қалған, плинтустардың бәрі құлап қалған. Анау нет, есіктер вообще нақты, например, бала шаға тұрады ғой. Тура ана кинодағыдай біреу бір ұрса арғы бетінен бірақ шығатын әйелдің бәрін. Біздегі жаңа баспаналарымен бірге жаңа жолдар да кинодағыдай. Айталық, Атырау облысындағы жаңа тас жолда екіге бөлетін жолақтың айқыш-ұйқыш сызылғаны желіде тарап, жұрттың күлкісіне қалған еді. Мұнда жолақтар айқай шу болып кеткен. Мұнда Ганчкиннің жолы новыйдан салынған. Паласан арамды ши, паласан. Айқай шу болады, айқай шу. Мен қарамын. Мен өтпәле, мен өтпәле. Мас болып істеген ба, дегенім. Шығылған ба. Мен қарамын. Байықыл, құда байықыл, құда байықыл. Құрым. Ауашын шит жақта жатыр, ау шит жақта. Рас, рас, кейін, мен ақтан ап шықты. Жаңа салынған үйлердің жолдарының сұрықсыз сұйқы тек бізде ме десем, өзге елде де оңып тұрғаны шамалы екен. Мысалы, Конгода енді ғана тұрғызылған көпір салтанатты түрде ашылып жатқан сәтте опырылып түсті. Ей!
Мұны көрген жұрт, Конго үкіметі көпірді салуда біздің мамандардың көмегіне жүгінген бе деп қалжыңдап жатыр. Ал сіз не дейсіз? Айтарыңыз болса, YouTube-тағы ресми парақшамызға кіріп, осы видеоның астына комментарий қалдырыңыздар, бірге талқылаймыз. Хабарымыздың кезекті шығарылымынан соң лайк басуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.